Сәлем достар, сіздермен Нұргүл Жарамазан қызы. Алдыңғы видеомда балалар ойнайтын машинаның формасын шығарған болатынбыз. Енді сол машинаның копилкасын шығаратын боламыз. Ең бірінші су құйып гипс салып араластырып, қатты қоюда сұйықта болмау керек. Жақсылап араластырып, формамызға құйып шайқайтын боламыз. Гипсімізді формамызға құйып, бетін тегіс затпен жауып, жақсылап шайқайтын болсақ, барлық жеріне, тесіктеріне де жақсы гипс жағылатын болады. Міне, бірінші слойымыз гипсіміз жақсылап жағылды. Енді тақтайдағы гипсімізді ыдысымызға салып, су қосып гипс салып араластырып, қайтадан екінші слойын құятын боламыз. Екінші слойында құйып жақсылап араластырып, оны 20 минутқа қоятын боламын. минут уақыт өтті, мен гипсін кепті. Жаймен деп резинкасын шешіп, сыртындағы чехолын шешетін боламын. Формамыздың жан жағын көтеріп, жаймендеп тартпай шешетін боламыз. Жаймендеп шешетін болса, гипсіміз сынбай әдемі болып шығатын болады, және формамызды жыртылмайтын болады. Менің формам жақсы болып шыққан, копилкамде әдемі болып шығып жатыр. Форманың узоры 3D болып шыққан, әдемі болып. Артық жерлерін пышақтың көмегімен қырып алып тастайтын боламыз. Даже машинаның номерінен 570 деген аяғында номерінен анық шыққан. Машинаның артқынға қанаты жұқа болғандықтан ол сынып шыққан. Жалпы мынандай машинаның артының несі қалың болған, жақсы форма жасаған кезде жұқа болғандықтан ол қалай қойса да сынып шығатын болады. Пышақтың көмегімен қырып тегіс қылып алып тастаймыз. Енді тең салатын жерін кесетін боламыз. Менің машинам жақсы болып шықты. Менің видеом ұнап жатса, маған лайк басып, комментарий жазып, каналға тіркеліңіздер. Дәл осылай сіздерде балалардың ойнайтын кез келген машинасынан герметиктен дәл осылай форма жасап алуға болады. Чехолымызға формамызды кигізіп, келесі копилкамызды шығара беретін боламыз.